Армысыздар, ардақты ағайын, қайырлы кеш, құрметті Тобыл Торғай жұртшылығы. Шаңырақ ұлттық өнер орталығы өзінің кезекті сұхбатын жалғастыруда. Бүгін бізде қонақта, арнайы қонақ болып келіп, өзінің ойымен, өзінің шығармашылығымен, өзінің сұхбатын бөліскелі отырған халықаралық Шабыт жастар фестивалінің әдебиет аталым бойынша жүлдегері, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, сатирик жазушы, аудармашы, парадист, бірнеше әндердің мәтінін жазған талантты ақын Абылай Маудан. Парадист деген артықтау енді, рахмет. Тағы қандай атақты ұмытып кеттім? Жоқ. Мәдениет саласының үздігі. Бір екеу артықтау дейміз. Мәдениет саласының үздігі емеспін. Алған жоқсыз? Алған жоқпын. Әлеуметтік желіде оқыдым ғой, 20 жылдан бері мәдениеттің айналасын жүрмін деп. 20 жыл аз ба мәдениет саласының үздігі атану үшін? Білмедім енді. Мен енді үлкен сол салада, мен енді біз мәдениеттің ұзақ жыл ақпарат саласында істедім ғой, 16 жыл. Қосымша ғой енді біздің айналысып жүргеніміз. Сондықтан енді жоқ, ондай нәрсеге ұмтылып көрген жоқпын. Ойыма да келмепті. Енді жаңа жерде бір екеуін ғана айтып отырмын. Ең үлкен атағыңыз қандай жалпы сіз үшін? Осы болады ау маған, мен осыны айта аламын деп. Білмедім. Енді жыл сайын Құдайға шүкір қатысып марапаттар алып отырмыз ғой. Бірақ өткен жылы тұңғыш рет Мағжан ақынның Мағжан атындағы стипендиант атандым. Мағжан сыйлығының лауреаты атандым. Сосын Ұлы далада сол Мағжан жұмағұловқа арналған 1 миллион теңге жүлдені алдым. Енді әр жүлденің орны бөлек, бірақ маған Мағжан атам атындағы жүлденің бір салмағы басым сияқты. Жақында да бір марапатқа ие болдым. Енді оқырман ретінде. Үздік оқырман. Өйткені мен көп соңғы уақыттағы қызметім бәрі кітап насихаттаумен, кітап сатумен, сол кітап оқу мәдениетін қалыптастыруды насихаттаумен байланысты. Сондықтан міндетті түрде әдейі қатыстым, әдейі бас тігіп сол бас жүлде алуға тырыстым, алдым. Ол жүлдені алу үшін қанша кітап оқыдыңыз? Жоқ, ол өзі мен үш кітап өзі, жаңағы Ақ боз үй, Көк бөрілердің көз жасы, оны мен өзім ұсынған, сосын Халет Хүсейнидің Жарқыраған мың күн. Сол үш кітапты оқыдық, үш кітаптан жауабын бердік. Кітапты көп оқисыз негізі? Көп ізденесіз? Білмедім енді. Ізденіске жатпайтын шығар, ол менің хоббиім болды. Бала кезімізде енді одан басқа ермек болмады. Сондықтан енді сол әжем оқытты, одан кейін өзім оқыдым. Маған басқаларға кітап оқы деп атса, маған кітап оқыма деп ұрсатын үйдегілер. Кітап оқысаң жағындай, миың ауысып кетеді, ақылынан алысып кетесің, көзің ауырады деп. Құдайға шүкір, көзімде ақылымды орында сияқты. Әзірге. Ақылды қайдан білемін, көзім орында. Мен туған жер тау тас, теңіз ормансыз, ормансызда болған жоқпын, қорғансыз деп. Сары дәптер кітабыңызда өзіңіздің жалпы ауылыңызды өлең жолдарына қостыңыз. Енді біз білгенменен біздің енді осы бағдарламаның дәстүрлі сұрағы өзіңіздің ауылыңызды, туған жеріңізді бір таныстырып кетіңіз. Менікі қазіргі Қостанай облысы, бұрынғы Торғай облысы, Жангелдин ауданы, Көкалат ауылы. Былай ресми айтсақ, Албарбөгет селолық округі. Сол жердегі Албарбөгет орта мектебін бітірдім. Бұрынғы Еңбек совхозы, қазіргі Көкалат ауылы. Дәл осы ауылға келген бе, әлде ақпарат бердіңіздер ма? Осы бір елге танымал ағаларымыздың бірі таңғалыпты. Бір Көкалат ауылында қаншама жаңағы ақын жазушылар дүниеге келді деп. Ондай көп болды енді өмірде. Көп адамдар таңғалады екен. Көп, иә. Соны бір тізіп айтайыншы, кімдер және енді Көкалат қазақтағы ендігі көне ауылдардың бірі. Бұл жерде Қыпшақ Сейітқұл ең бірінші егін отырықшылықты қазақтың салтына енгізген. Одан кейін Айса Нұрманұлы 1000 биыл мінекей 100 жыл болып тұр. Сол бөгет салып, сол бөгеттің баурайында ел тұрақтап сөйтіп келді. Оның ар жағынан енді жаңағы Шәкір бабамыз бар, одан кейін неше түрлі қаншама билер бар, шешендер бар. Оның сыртында енді мынау Назарбек бектейміз, Қоғабай Сәрсеке, Қойшығара Салғарин, Төлен Әбдік, Қонысбай Әбілов. Енді бүгін кітабы шығып жатыр, Мұхарбек Жәкей. Содан кейін енді бізге тіреліп кете береді. Енді бұл жай жазушылық саласында, ал енді медицинада, ғылымда, математикада жаңағындай көп әр түрлі салада өзінің көрнектісін қалдырған тұлғалар жетерлік. Сізден кейін шығып атқан кейін толқын жыл сайын енді бақын болу міндетті емес қой бәріне. Жыл сайын енді
өз талабымен көзге түсіп жүретін жастар көп, бірақ енді оны жарып шығып қайсы әдебиетте қалады, ол енді оны уақыт көрсетеді. Жақсы. Сары дәптер ең алғашқы кітабыңыз. Кейіннен бір кітап жарыққа келді. Енді елге танымал мынандай біраз атағы бар ақынға екі кітап аздық етпей ме? Жоқ, менде екі кітап емес. Оның ортасында Сары дәптерден кейін Өр торға ерлік мекені деген кітап жазғам, одан кейін Болмысы Бекзат бабамыз деген кітап жазған, Шақшақ Жәнібектің ата тегі тек тану бойынша. Одан кейін Билер мұрасы деген тағы да құрастырған 3-4 кітабым бар. Оның сыртында мынау Лев Толстойды аудардым, екі кітап болып шықты. Мюнхгаузенді аудардым, Робинзон Крузоны аудардым, жаңағыдай Алхимикті аудардым, Жюль Вернді аудардым. Олардың бәрі кітап болып шыққан. Жаңа Том Сойерді аудардым, олардың бәрі кітап болып шықты. Қазір сатылымда жүр. Сондықтан биылғы жылы енді құрдастарым, достарым, өздерің бар 40 жасыма деп Тұлпар тағдыр деп тосын сый жасап бір кітап шығарып берді. Енді ол кітап шығарудан былай кенже қалып жатқан жоқпын деп ойлаймын. Білмей жатса, онда ол оқырманның кінәсі деп ойлаймын. Ал негізі мен жыл сайын сол шығып тұрады. Оның сыртында енді адамдар жазып берген кітаптарым бар. Ол енді ол өзінше дүние. Бұл жағынан енді мен өкпем жоқ. Жақсы. Енді осындай біраз елге қызмет жасап жатқанша еңбегіңіз бар. Сол жаңағы кітабын шығар кезде осы кітапхананың айналасында бір кездесу болды. Кітапханада кездесу болды, иә. Бірақ Абылай Маудановтың бір облыстық деңгейде, болмаса бір аудандарда кеш бергенін естімеппіз. Өзіңіз ұмытылмайсыз ба әлде? Кітапханаларда кездесулер енді осы соңғы жылдар болып жүр. Енді мен қалай, не деп айтамын? Кімге барып мен кешімді өткізіп бер деп айтамын? Мен оны қанымда жоқ. Деп ойлағанда емеспін жаңағындай. Ол менің мақсатыма да кірмейді. Енді бұйыртқан істеп жатырмыз ғой. А қолдау болса? Қарсы емеспін. Ұсыныс болса? Неге қарсы болуға тиістісің? Ұсыныс болса, әрине қуанам. Кім шығармашылық өзінің атағын иеленгенін кім қалайды? Өйткені мен шынында да көп дүниелерім бар әрбір нәрседе, әрбір салада. Мен аударма саласының өзінде екі спектаклім қойылып жатыр. Біреу Шымкентте қазір тұрақты жүріп жатыр, бізде жүріп жатыр. Енді бүкіл қалай енді қарап атқан жоқпыз, былай қарасақ әрбір дүниеде бар екен. Бір кешке татитын багаж бере аламын деп ойлаймын. Бар деп ойлаймын енді өзімде. Спектакль деп айтып жатсыз, осы жуырда Шымкент қаласынан бір үлкен театр келіп біздің Қостанайға сіздің шығармаңызды ұсынды. Болды ғой? Болды. Шымкентте де болып жатыр. Шымкентте болды. Біздің өңірдің театры, біздің өңірдің актерлары жалпы соны. Мен оны қалама кіргізді ма? Жоқ, бұны қаламас едім. Өйткені бізде жылына өзі 4-5 спектакль қойылады, 5 спектакль әрі кетсе. Оның ішінде енді ол тұлғаларға байланысты дүниелер бар. Өзінің бір тақырыбы бар. Содан кейін өсу үшін жаңағындай мықты шетелдік драматургтер қойғысы келеді. Сондықтан бұл жерде мен онда ұсынып та көрген жоқпын. Қойылып атса қарсы болар едім да тіпті. Ол мықты шығарма болса өзі адам таңдап сырттан қойған дұрыс. Мен жерде қойып жатсаң ойлауы мүмкін, тамыр таныстық арқылы деп адамға ондай маған керек емес. Жақсы. Қазір айтайын енді мақтанайық. Шымкентте екі шығармам қойылып жатыр, бір аударман қойылып жатыр. Оның сыртында жақында Семей қаласында студенттер мен бір пьесамды сахналады енді спектакль қылып. Оның сыртында Өскемен театрында ертегілерім жүріп жатыр. Аудандық мысалы бірнеше театрлар қойып жатыр. Енді айта берсең, биылғы Бейімбет Майлиннің 130 жылдығы ғой. Соның 125 жылдығы қарсаңында бір кино сценарийге осы Жәнібек әкімжан екеуміз шығарамыз деп сөйтіп шығарғанбыз. Ол былтырғы жылы Майлин сахнасында сақталғанда, сондықтан Торғайдың сахнасында менің дүниелерім Ахметке байланысты қойылып жатыр. Амангелді Кикіні сахналады. Макбен кезінде жұрт білмеуі мүмкін, бірақ неге жүріп жатыр, соны айтсам, біреуін өзім де көріп көрмеппін солардың. Шымкент жаңағы шақырып алып қойып, иә, қатысты. Сол жерде Майра апамыздан бастап Жүсіп ағаларымыз бар, жақсы пікірлерін білдірген. Теле жобаларға, киноларға сценарий жаздыңыз. Бір рет. Енді білмеймін, бір рет пе, бір актер болып та бір жүрген әлеуметтік желіде бір нелеріңізді көрдім, фотоларыңызды. Мен оны әзіл сценарий жазған кино жарыққа шықты ма? Шықты.
Әзіл деп айтам ғой, мен Қазақстанда емес шетелде деп, Монголияда массовкаға шыққан, Россияда киноға түскен деп. Серке Қожамқұлов туралы бір актер керек болып жатыр деп бізге хабарласты. Содан мен бүкіл актерді жіберем ғой. Неке мынандай кісі, мынау бар деп. Бір уақытта өз хабарласып тұр, жоқ, олар емес, сен керексің бізге деп. Сондан жақында күніне $100 төлеп, бір жеті Россияда барып сөйтіп түсіп қайтқанбыз. Енді ол киноға түсіп мен актер ойнаған жоқпын. Шамасы Серке атамызға сол мұрным ұқсайды ғой деймін. Сосын бойым келеді, сосын шапанды киіп алып Троицкінің көшелерінде былай былай жүріп сөйтіп қайтқанымыз бар. Биылғы жылы осы жақсы режиссер, жақсы киносценарист Мұрат Ешжан деген былтырғы жылы сол азамат бұрыннан таныс едік. Сол Алматыға шақырды. Осындай біз енді қолымыз тимей жатыр, үлгермей жатырмыз мына кейде. Кеп үйренсең, талабың, ықыласың бар ма деп қуана-қуана келістім жаңа Айсәуле жұбайы. Сосын Алматыға барып, сол бір жарым айдай бірге жұмыс істеп, бір киносценарий жаздық. Енді ол қазір неде тұр? Өт түсіп атса, ол болады. Енді екінші бір әділеттің жолы деп жазған сериалымыз, ол жаздық. Ол шықты, қазір YouTube-та жүр. Алматы телеарнасынан көрсетілді. Одан басқа телесендер жазған жоқпын. Бірақ, ал енді өзім мен авторлық бағдарламаны сол 2010 жылдан бастап, 2009 жылдан бастап бірнеше сценарий жаздым. Наурыздың мен бірнеше сценарийін түсірген адаммын. Ондай білмеймін, біздің телеарнаның тарихында болған жоқ деймін. Осы филармонияны қосып, театрды қосып, сосын жергілікті өнерпаздардың бәрін басын қосып, үлкен бағдарлама 1.5 сағаттық сол жерде актерлерге сөз жазып беріп, сондай ұсынған кезіміз болды. Кейін бастаңғы деген біздің бір ұсыныс жобамыз болды. Әдемі бірінші жылы өте жақсы өтті. Жалпы халықтың ішінде жүрген өнерпаздарды кәсіби сахнаға шығаруға бір ауылда келін бала Гүлбақыт деген бір үлкен жұлдыз болды ғой бір уақыттарда. Сол баланы ең бірінші рет біз облыстың сахнасында сол бастаңға шығарғанбыз болатынбыз. Өзіңді шақырдық, ол кезінде сен келе алмадың ғой деймін. Келесі жылы оны театр алып қойды да, содан кейін енді қазір басқаша бағыт алып кетті. Енді сондай бастамаларымыз болды ғой. Өйткені сценарий жазу, сондай түсіру, сондай істерді ұйымдастыру маған бір өзіме ұнайтын дүние. Сценарист десек те болады ғой демек. Мен қазір енді мамандығым сценарист болып жүрген кәсібім. Қазір қайдасың? Филармонияда сценаристпін. Филармонияда сценаристпін. Концертке. Иә, оның сыртында анау әділет және өркендеу қоғамдық қорда жұмыс істеймін. Иә, осы қоғамдық қор туралы естідік. Сіз Қостанай облысы бойынша өкіл екенсіз. Иә, иә. Кеңінен тарқатып айтып берсеңіз. Бұл енді жергілікті сол Қазақстандағы белсенді азаматтардың бастамасымен жаңа Қазақстанды құрайық. Мемлекет басшысының айтып отқан тапсырмаған халыққа жеткізейік деген сияқты оймен жүзеге келген жоба ғой. Әзірге қоғамдық қор болып тіркелген, өйткені ол бірінші солай болып тіркелген, болашақта партия болады ау деймін. Енді білмеймін мен. Біз айтқаннан кейін маған осыны сен істе дегеннен кейін істеп жатырмыз. Өйткені мен өз бір саясатқа араласқым келмейтін, бірақ өмір уақыт білдіді осы жерден. Енді жарайды, ақысын төлеп жатқаннан кейін және де бағыты мүддесі ұнағаннан кейін кәдімгі жалқы жоқ, және де сендерден екі есе артық төлейді. Жақсы, жалпы көп ізденетін, көп оқитын адамның бірісіз, соның сол ізденудің бір несі ма, әлде сізге жоғарыдан ұсыныс болды ма, әлде тапсырма ма білмеймін, Ахмет Байтұрсынов атамыз жайында біраз елді мекенде қалдыңыз. Иә, Ресей Федерациясына бардыңыз, тағы да басқа елдерге. Әзербайжанға бардық. Нәтижесі қандай, мақсат не? Бұл енді мен келуім кездейсоқ. Бұл жерде Назира Жарымбетова апамыз бару керек еді. Ол кісі денсаулығы жарамай қалғаннан кейін енді кім деген кезінде Қостанайда өзі не болса да ең бірінші абылай тұрады ғой, альфавиттің басында атырады деген сияқты. Содан амал жоқ, сол жерге келіп кеттім. Әйтпесе мен Ахмет танушы да емеспін, басқа да емеспін. Бірақ сапарым жолжасыз болған жоқ. Біз ахаңның тұрған үйін таптық. Сол жерден ұстаған бұйымдарын алып келдік өтегін. Одан бөлек жаңағы ахаңның Бакуға барғанда видеосын бірінші рет біз сол алып келіп қай жерде жатқанын көрсетіп сол Торғайдағы тойда президентке көрсету сенсация ойымыз болған. Той болмай қалды, содан кейін мен бесі күні бүкіл жариялап көрсеттім. Кейін сол мен біз нұсқаған сілтемемен барып видеоны алып келіп арнайы институт сол жерден ахаңның 8 жерден видеосын тапты сол біз нұсқаған жерден. Осының өзі үлкен олжа ғой деп ойлаймын. Өйткені біз
ғалым емеспіз. Бұл енді Ибрахим Ақтаев ахаңның тегін зерттеп жүрген ақсақалдың жобасы ғой. Біз бар ғылыми деректеріңізмен жүрдік. Алып келген дүниемізді жарты сағаттық фильм қылып ұсындық. Оны қабылдап алды. Бұл жоба әлі біткен жоқ, өйткені біз ахаңның жолын түгел қамтыған жоқпыз. Болашақта жалғасып, тағы да түсіріле береді деген ойдамын. Жақсы. Соңғы уақытта облысымызда өтіп жүрген республикалық жалпы айтыстарда қазылар алқасының қатарынан көрінбей жүрміз. Сұлыс жоқ па, әлде өзіңіз бас тартасыз ба? Қазы болуға міндетті емеспін. Біріншіден өзім мен бақытты адаммын деп есептеймін жақта. 2003 жылы, 2006 жылы 23 жасында Қазақстанның екі бірдей ақыны Қонысбай Әбілов пен Әсия Беркенова, олар қатысқан айтысқа мен қазы болдым. Бас жүлде қой шығара салғарин ағам болды. Одан кейін үш бірдей халық ақыны мен Әселхан апамыз, Қонысбай ағамыз, Әсия апамызбен бірге кейкілер айтысында, менде кейкінің айтысында мен де қазы болдым. Ахметтің айтысында қазы болдым деген сияқты. Биыл енді айтып отқан Қонысбай ағайдың айтысы шығар, енді оған ұсыныс түскен жоқ, оған ренжіген жоқпын. Бірақ енді Қонысбай ағай менің өмірде ең шығармашылық жақын байланыста болған, өте қан жағынан да жан жағынан да жақын ағам еді. Ол кісінің мұраларын мен енді жыл басынан бері насихаттап келемін. Ол кісі өйткені сан қырлы адам, ондай жоқ. Композитор десең композитор, балалар жазушы екенін ол кісі біле бермейді, жазушы екенін біле бермейді. Ол кісі мықты сатирик, ол кісі мықты композитор, мықты орындаушы, мықты мемлекет қайраткер жа қызмет. Оны біз қырын таусалмаймыз да, мықты ұстаз, мықты шәкірт, сонда жан жақты адам. Ол кісіні насихаттау керек, өйткені ондай адамдар күнде туып жатқан жоқ. Бір жылдары ұлттық өнер әлсіреп тұр дегендей бір үлкен мәдениеттің өнер адамдарының атынан бір хат жазылды ғой. Оны бәрі оқыды, оны бәрі біледі. Жалпы жарайды, айтыс болсын, басқа болсын, қазір өтіп жатыр ғой. Қостанайдың мәдениетіне көңіліңіздің толатын жағы, толмайтын жағы? Мен ақпаратта жүрген адам ғой. Мен 20 жылдың айналасында жоқ. Сол кезінде, иә, жұмыс. Сол 2015 жылы айтыс болатын болды. Сол айтыстың жеме-жемге келгенде бүкіл жауапкершілігі менің мойныма келіп қалды да. Сол кезінде араласып көресің ғой, сол кезінде мәдениетке көңіліміз толмағаны рас еді. Өйткені 10 жыл бойы бірде бір айтыс өтпеген. Мысалы, жас тұлпарға 150 мың теңге бөлінеді, Азалы микрофонға 3 миллион теңге бөлінеді сол кездегі ақшамен. Көпе көрінеу қазақ өнерін шеттетуді сезіп көрдік, оны араласып айтпаса болмайтын болды мысалы. Сол кезінде содан бастап бір уақытта қарасам өз мәдениетке келдім сосын. Өйткені бізде мәдениетте жетпейтін нәрселер көп мысалы. Концерт режиссері жоқ. Қазіргі уақытта жоқ қатын, өйткені біз өзіміз келсек жаңағындай ардагерлеріміз енді үлкен. Александр Сергеевич пен сосын жаңағындай Шамил ағаларымыз енді олар ата деп айтуға болатындай жасқа келді. Жасы 6-80-ге келіп, 80-ге тақ қақпады. Одан кейін енді қазір мен кино режиссері білмейді екенмін. Көп жағдайда сырттан ақыл миллиондап беріп жатамыз. Бізге неге өзіміз соны тәрбиелемеске, сондай мамандар неге қалыптастырмасқа? Театрдың да сондай сыншылары жоқ. Сондай бір даярлауға тиісті мамандар керек. Мысалы, кәсіби жүргізушілер де бізде жоқ. Кімнің бет жылтыраса, кімнің дауыса дейміз, оны апарып қоямыз. Ол да бір негізі кезінде оқытылған мамандық қой, кәдімгі. 4 жыл оқып, соған диплом алған. Бірақ бүгінгі мәдениеттің жетпей жатқан тұстары көп. Мысалы, халық шығармашылық ортасына қарасақ, мысалы, Қостанай облысында бірде бір жыр айтатын жағындай бір соған штат бөлінбеген. Жыршылар дайындайтын мектеп жоқ. Біздің кешегі енді өзің де көрдің ғой, біздің мысалы, біз шет жағасын біз көрдік. Соғым біткеннен кейін, соғым ет жеп болғаннан кейін отырып жағалатып бүкіл жыр айтатын еді ғой. Қазір сол дәстүр жойылып бара жатыр. Біздің бүкіл тарихымыз, бүкіл мұрамыз, соның бәрі жыр, дастан, өлеңдер арқылы жетті ғой. Сондай бір дүниелер енді оны ұлтты сақтау үшін керек қой. Қазір енді әркім бас-басына кеткен уақытта сол анау өзі мынау өзбек Әлжәнібектің өзі сөйтіп сақтаған ғой. Сондықтан енді ол мемлекет, халық, ұлт болу үшін сондай дүние бөліну керек. Енді мәдениеттің енді әшқашан жыры бітпейтін сала ғой бұл өзі. Бұған мәдениет жүрген адам ешкімнің біреуге жағу да қиын. Бұл жерде баға бере алмаймын, бірақ сондай тұсты айтып келген кезде бізде жетпей жатқан, басқалардан ақсап жататын сондай тұстарымыз бар.
оны көңіл аудару керек деп ойлаймын. Өйткені онсыз болмайды ғой бәрібір. Соңғы өткен сол айтысқа көңіліңіз толды ма? Айтыстың алдындағы ұйымдастыруға көңіл толған жоқ. Өйткені 3-4 күнге шейін айтысқа дейін кім келетінін білмедік. Мысалы, иә. Менен сұрайды бәрі, мен қанға қатысым бар. Анау ан жақта жатқан Мүнира апамыз ол күнде сондайды не болып деп. 2-3 күн қалғанша көңіл толған жоқ. Ал айтыстың өтуі жоғары деңгейде өтті халықтың қатысуымен деп. Енді ақындардың осал жоқ қайғысы да болса да. Бірақ сол мен 3 күн бұрын Мұхтар Нияз қозғандадым. Келесің бе, келмеймін бе деп. Сол белгісіз болып тұр деген сияқты аңмайды. Бірақ келеміз ғой біз қоныс ағамызға. Тағы да біраз ақындар келгісі келіп еді, бейгарыс ағамыз. Отырып айтыс болады білмейді екен. Қоныс ағамыз бүкіл халықтың ақыны ғой, енді ол кісінің аруағынан аттап кетпейміз деп. Сондай кезде жаның ышқынбай қайтеді. Сөйтіп білмейді қашан болады, қайда болады деп. Инстаграм, Фейсбук арқылы жүріп жатты да, содан кейін әйтеуір бір-екі күн қалған кезінде қамшылап осындай жағындай кімдер келетінін белгілі болғаннан кейін халық сыймай кетті. Енді ол халықтың Қонысбайға деген ықыласы деп есептеймін. Сондықтан жоғары деңгейде өтті деп бағалау керек. Оған шейінгенде көп жағдайлар болды ғой. Бұл жолы бәрі ризалықпен кетті. Өйткені шай бермеді деп өкпе айтқан кісілер де болар, білеміз. А сол жолы жаңағындай бір болған айтыста мен сол жолы айтысқа бір қолым тимей бармап едім. Бауыржан Халиолла Абылайдың анасына рахмет деп Фейсбукта жағында өзінің ақжарма көңілін білдірді. Ол Қостанайдың құшағына рахмет деп. Одан кейін Мейірбекпен жағында Нұрмат өз үйіне болып құшақтасып ой рахмет деп. Алдындағы айтыстарда ғой. Иә, иә. Оған сөйтіп қарасам, бірақ ана әлеуметтік парақшада жаңағыдай Қостанай шайда бермеді деп өкпесін айтқандар болған екен. Енді ақындар оғасында елдің еркесі ғой. Ешкімнің аузына қақпақ қоя алмайсың. Бұл жолғы айтыс әйтеуір жақсы өтті деп Қонысбайғаның атына. Соңғы уақытта ақындарда емес, келген әншілер де әлеуметтік желіге салып жатыр ғой. Өнер адамдар солай. Жақсы көрісіз, естіп жатырмыз, бәрін біліп жатырмыз ғой, бәрі біледі. Өз замандастарыңыз, жас ақындар, шығармашылық кеш беріп жатыр. Жаңа не деп жатыр ғой, енді республикалық деңгейге дейін беріп жатыр. Шын айтқан кезде. Енді былайша айтқан кезде, бірақ кештерін қарап отырсақ, көп әншілерге сөз жазған. Әндерге сөз жазған. Кейбір әндер енді жаңа қазір күлмейтін хит болып кетіп жатыр. Әндерге сөз жазасың ғой? Сол әндерге сөзді көп жазбағаннан кейін де шығармашылық кеш беру мүмкін не шығар? Жоқ, енді мен ән деген нәрсеге көп көп топтардан кезінде ұсыныс келген. Мен өзім Қайрат Бекболат деген досым бар. Сол бүкіл жаңа әншілердің бәрі мен жақсы жағы. Солардың бәрінен келіп, ой, менің осындай керемет досым бар деп маған келеді. Содан келіп, қандай ән деп қарасаң, әннің басы батыс, ортасы шығыс. Соңғы адам түсінбейді, сосын бір дүние ұнамайды. Екінші жағында тойға арналған дікс-дікс болса деген сияқты. Сосын айтамын, айналайын ондай нәрсе өздерің табылғанда жазатын әнді. Ондай нәрсе бола ма деп. Сондықтан мен шама келсе жаңағындай келіп жатқан нәрсені әнге сөз жазу маған мақтаныш та емес, қиын да емес. Айналса бір 2 сағат қиналсаң жазып беруге болады кез келген жаңағы сол жазып жатқан нәрсені. Артық жазбасаң кем жазбайсың. Бірақ оны мен сол соған уақыт келгім келмейді, шын айтсам. Сіз сөзін жазған әндер шырқалып жүр ғой облыста. Шырқалып жүр, аха. Көбіне әнұран жазасыз ғой, аудандарға киімдер. Енді оны жазбасам не болды ғой? Көп. Оны жазбасаң сен жазбасаң кім жазады? Ақ келіп тұрады, содан кейін амал жоқ. Кімнің Осман хан Әубәкірдің бір шығармасы бар, Шөбен қалай ақын болды деген. Сол сияқты амал жоқ, сөйтіп. Енді оны жазбасаң кім жазады, Мұрат? Сен жазбайсың ғой. Сен... мен жазбасам сен жазасың, өзің білдің, көрдің. Жоқ, бір-екі әндеріңіз жарыққа шығып кетті ғой. Тотырдайын. Шықты енді ол Төреғали, иә. Ол хабарласып тұрасыз ба? Жоқ. Ол осында келгенде ертеректе сол әнмен көтерілді ғой, негізі бірінші сол ең басы сол әндер бірінші орындаған әндер енді сонымен көтерілді айтпай қояйық, бірақ ең бірінші көтеріліп жатқан кезде орындаған әндері атағында бір жерге халық жақсы қабылдады. Бірақ оны біз енді ол орындаған үшін рахмет айту керек, басқа не істейміз? Ол бізге рахметін айтты сондай дүниеде жаңағыдай бір саунада отырған досында. Одан кейін мен бір хабарласуды да мұрат тұтқан жоқпын. Немесе ол өзін орындап жүр, болды, жұрт танылды, телеарнадан бір нәрсе көрсетілді. Оған қуану керек, басқа енді әріптесіңіз деуге болады шығар, енді замандасыңыз деуге бола ма? Әлеуметтік желіні шулатып жатқан Ершат Қайбуллин деген айтыскер ақын біраз әншілерге әндерін сөз жазған екен. Қалам ақым 20 мың
деп бір ел шулатып жатыр. Енді бұл жерде тапсырысқа сөз жазып, болмаса бір қалам мықты қаламақы алып жұмыс жасадыңыз ба? Жоқ, ақын болғаннан кейін болады ғой, қаламақы деген болу керек қой. Мен сол жаңағыны айтқан кезде қандай ән деп айтты. Сосын дік-дік-дік тойға дейін болса айналайын мен онда мазамды алма деп. Ал енді қазір нарық заманы ғой, әрине мен сценарийде өз бағам бар жазғаныма. Сценарий жазған кезде маған жоқ, неге Қостанай бағаламайды? Өйткені Қостанайға сен тегін істеуге тиіс сияқтысың. Біреу өзін таниды, біреу көзін таниды. Ал мен мысалы қазір Алматыға, Астанаға, Шымкентке, әсіресе Шымкентке көп жазып жүрмін. Олар бағасын біледі, ренжітпейді. Мен бір қаламақым 100 мың теңгеден кем болып көрген жоқ. Енді ол көп емес қой, ұзақ емес. Бірақ енді олар шығатын кезінде ең бастысы сапалы істеп бер дейді. Мен сапасыздық көрген жоқпын ғой. 50 мың сұрасам 100 мың беріп жатады. Өзі келеді. Жақсы. Абылай Мауданов ақын болмағанда қандай мамандық иесі болар еді? Дәрігер, әскери? Білмеймін мен. Шын айтсам, 6 жасында сол қағаздарды алып, сол кітап жасап, сөйтіп өзім өмір бойы жазушы болуды ойладым. Сол жазушы боламын деп, ақын боламын деп қабілетім бар екенін білген жоқпын. 20 жасымда ғана оянды. Білдім өзім жаңдай екен. Ал жазушы болатын деп ойлаймын. Өйткені мен кішкентай кезімде кітапты көп оқыдым да, кітаптар қызығатынмын, сол жазушы болсам деп ойлайтын. Басқаша елестете алмаймын. Сол бәрібір. Бәрібір жазушы болсам. Енді әртүрлі мамандыққа қызығасың ғой, неге қызықпайсың оқып жүрген кезінде. Бірақ негізі ең көңілім құлағаны осы жазушылық болды. Енді жаңа атағыңыз бәрін айтып жатырық, көп нәрсе жазасыз ғой. Сатиранда жазып жатырсыз, спектакльде жазып жатырсыз, өлеңде жазасыз, әнге де сөз жазасыз. Бәрін осы кітапты да аудармада жасайсыз дейсің. Бұның бәрі бір ауыр емес пе? Шөбен қалай ақын болды деген сияқты жаңа айтып жатқан. Мен соны істеймін деп істемеймін, Мұрат, шын айтайын. Театрға бардым. Театрға барсам жаңағындай орыс ертегілерін әртістер өздері аударып қойып жатыр. Балалар, қазақ балаларына бір ертек керек қой енді. Оны кім жазса да біреу жазу керек. Сондықтан мен жазып жатқанның бәрі керемет деп ойламаймын. Ертең біреу көреді, мынау Абылай, мақтап жүрген Абылайдың жазған мынау ма? Мен мынадан артық жазамын ғой деп жазу керек та, біреу бастау керек. Бізде ақын деген көп қазір Қазақстан бойынша бәрі өлең жазады, бүкіл нәрсеге қарасаң. Ал өлеңге былай қоғам тойды, қазір ешкім өлең оқымайды, ақындар бір-бірін оқымайды. Ал сатира амалы жоқ жаңағындай неден келеді. Ішін ыза кетіп бара жатыр. Оны мақала қып жазсаң біреуді қаралаған боласың. Өлең қып жазсаң ол өлеңнің қадірін түсіресің. Әйтеуір бірақ шығу керек қой іштен. Сосын сатира болып шығады екен күлкімен. Күлкі арқылы ол дүние. Мысалы Әзиз Несиннің кітаптарын оқысаң, осыдан 100 жыл бұрынғы Түркия тап қазіргі біздің қоғам сияқты да. Сол Түркия қазір бізден енді көшілік әрекетті ғой. Соған Әзиз Несиннің өзінің бір ықпалы бар деп ойлаймын. Сондай сынаған, шенеген. Сондықтан ең мысалы өлең жазсаң ешкім оны оқымайды, ешкім оған көңіл аудармайды. Ал сен сатира жазсаң әйтеуір біреу өзін таниды да бәрібір реакциясы болады. Сосын драма деген жағын мен драматург болайын деп ойлаған жоқпын. Бір рет көрдім да кик туралы, мынау емес, мен бұны жазсам басқаша жазар едім ғой деп сөйтіп жаздым. Ол жазғаным жаңағындай Роза Мұқановадан жақсы баға алдым. Кейін осы Әбдіғаппар туралы жазған кезінде Әлия Бөпежановадан жаңағындай жақсы сөз естіген кезінде, ой, мен осыған келдім. Сөйтіп қарасам мен білмей жазған екенмін. Енді білгеннен кейін қиындап жатыр. Сонда білмей қатып жазып қойып жаңағы кіріп қалғаннан кейін бір уақытта қарасаң ортасында жүресің. Сондай дүниелер ғой. Енді аудармаға ең бірінші жаңағы Сұлтанның аты Сұлтан деп аудардым. Сұлтан болса мен егер де бұған шейін аударылған екен. Сондай Саадалла Ванус деген Сирияның мықты дүниесі, соны қиналып аудардым енді. Ол өте жақсы. Кейін сыншылардан бұл қазақ аудармасына қосылған жақсы үлестегі бағалғаннан кейін адам желпінеді, екіншісін аударасың. Сосын кәсіби аударма, ана үлкен шығармаларға аударуға Арман Әлменбет есімді замандас інім, досым, сол кісінің бір сізде бір тіл байлық бар, бір жақсы тіл бар, соны пайдаланайық деп бірінші мынаны аударып көрші деп сөйтіп біраз қарасам, біраз кітапты аударып тастады. Енді бәрі сол осыны бір мен осыны атаға алып бір керемет жабыртып сайын, мен керемет болғандықтан емес, соны ешкім істемегеннен кейін істейсің де, амал жоқ. Роман болса істеу керек, өйткені екіншісі көрген адам сенен міндетті түрде жақсы істейді.
А бізде жаңағы өзіміз түк істемейміз де, анау қайда, мынау қайда деп мен де өзім сұрақ қояды. Неге анау істемей жатыр деген сұрақ болмайды. Мен неге оны істемей жатырмын деген сұрақ болады. Сондықтан осы жаңа мәдениетке барып сценарий жазып жүрген кезінде сол енді былай қарасаң ешкім білмейтін дүние ғой. Ал ол нағыз маңдай тер, нағыз қара жұмыс. Егер күлесің ба, әлде ойлайсың ба, өзің біл, 2018 жылы мен Хабарда істеп жүрген кезде 200 мың теңге зарплатам болды. 2018 жылы. Қазірдің өзінде ондай адам зарплата алмайды. Ай сайын премиямыз бар. Оның сыртында қит етсе мынау көрші ауданға барсақ командировочныйымыз бар. Ресейге барсақ екі еселеп аламыз, үшеселеп аламыз. Абыройлы жұмыс ешкімге басын. Соны саналы түрде тастап, мен театрға барғанда зарплатам 79 мың теңге болды. Бірақ бару керек болды, бірақ өкінбеймін, өйткені көп дүниеде көп жолым ашылды. Мен сол театрға бармай, журналистиканы қимай жүре беретін болсам, сол қиындық көрмесем, кітапты аудармас едім. Негізі аудармаға себепші болуы, оны қосымша қаржы ретінде қарастырдым. Сөйтіп-сөйтіп қарасаң, ол сенің бір уақытында еңбектікке кетпейді, марапат болып келеді. Мен сол арқылы ең бірінші рет жағындай ұйымдастырылған ең үздік кітапты алдым. Осы Қостанайға алып келдім. Бірақ оны ешкім білмейді жақта. Сонда бір қайтарымы болады. Мынандай қызық оқиға айтайын. Біз бір жылдары біздің шығармамыз Алатта менің Қазақстаным деген неге конкурсқа беріп жіберді. Соны барсақ 300 адам қатысқан. Бірінші орынды мен алғам, екінші орында Нұрболат Мешітбай болған, үшінші орында Ерлан Қалмақ болған. Қостанайдан қатысқан үшеуміз 300 адам ішінде үшінші орын алып тұрмыз. Сөйтсе ол оқушылардың ішінде өткен сайыс екен. Мына жақта біз саған бардық, барып та бір гүлмен қайтарып жетті. Бір алғыс хат алдық та қайттық. Біз бару шығынымыз бар, қонақ үйіміз бар, анау мынау бар. Ренжіп қайтты мен шын айтса. Неге бүйтіп ұйымдастырған, мынаның не бар деп. Енді саған қызық айтайын. Біз Москваға бардық, сосын Шығыстан бөлімінде Қазақстан бөлмесіне барсақ, кітапхана бос тұр. Қазақстан бөлмесіне Қазақстаннан кітап келмейді дейді. Абайдың бір 5-6 кітабы, сосын Назарбаевтың 3-4 кітабы, сосын бір брошюра сияқты бір кітап тұр. Соны ашып қарасам, бірінші бетінде, екінші бетінде не деп тұрды? Абылай Маудан, Қостанайлық ақын, Ахмет Байтұрсыновқа арнаған өлеңім шыққан екен да сол жерде. Ананы ашып қап, мына Москваның кітапханасынан, мына автор мен деген кезінде олардың көздері жағындай, алақандай болып тұрып, қуанып кәдімгідей. Сосындай есім шыққан. Сол кезде еш нәрсе дүниеде қайтарымсыз кетпейді екен. Баяғыда ой бір. Сол жерде бір 100 мың теңге берсе, сол күні кейсігін жоқ болып қалар еді. Бірақ мына жақтан келіп отыр да. Сондықтан өмірдің бір қызық жерлері көп қой. Сондықтан бұл шығармашылық жолда адал ниетпен еңбек етсең, ол ешқашан бәрібір қайтарымы болады. Пародия жазасыз ғой. Пародия жазамын. Өйткені пародия жазамын. Соңғы уақыттарда көріп жүрмін. Көп жазған пародия, өйткені жазбасқа болмайды, өйткені сосын пародия жазғанды кімге жазасың? Танымал адамға жазасың ғой. Мен өзі бұрын Мұхтар Шахановқа көп жазатынмын. Қазір Ыбырай Алтынсарин, Абай Құнанбайұлына жазып жүрмін. Өйткені қоғамдағы келеңсіз нәрселер, оны айту керек, айтпаса болмайды. Оған сен қарсылығын білдіру керек қалайда олай. Біз ей анау деп үндемей кухняда отырып алып жамандаймыз да, қарсылығымызды білдіру керек қой. Былтыр өнер білім жоқ құрттар деп қазақ әдебиетіне бір бет пародиямды берді. Қоғамда бізде жаңағындай келеңсіз дүмшелердің, олардың сөйтіп шенеп қоймаса өз қарсылығын білсе болмайды ғой. Өйткені олар өзін дүмшемізде ойламайды, олар кәдімгі бір ақиқаттың жоқ сияқты сезінетін. Оларды да сөйтіп көрсетіп қой керек. Оның басқа жол жоқ. Тек оған сатирамен, оған пародиямен ғана күресе аласың. Солай ғана тойтарып, солай ғана жауап береміз дейсіз ғой. Енді мен өзі қарсылап солай ғана білдіремін, басқа енді қылыш алып соғыспаймын, мылтық алып атыспаймын. Бір оқушылардан, жастардан сұрасақ, танымаймыз дейді, Абылай Маудан ақын дейміз. Бұл қаншама еңбегіңіз бар, насихатталмай жатқанда шығар бір жағынан. Жалпы кездесулерге, мектептерге шақырып тұра ма? Әлде біздің өңірде олдай дамымаған ба? Мысалы Астана қаласында ақындарды мектепте... Мен Астанаға барған сайын, бір мектеп кездесуге шақырады. Оның парақшадан қарасаң, бәрінде тұрған шығар, кездесе алмайын. Ол жақта өйткені ақындардың бәрі бір мектеп ұстайды, сосын мен шығармашылығымды таныста. Бізде Қостанай облысында мен 28-ші мектеп құрғанда мен екі рет шақырды.
қалған бірде бір мектепке барып көрмеппін. Мен кездесіп өткен кездер жоқ. Көптің ішінде барасың ғой кейде. Алтынсарин мектебіне 3-4 бала болып барған кездеріміз болды жаңа. Бір рет мынандай оқиға болды, бір звондайды. Сізді өлең жазады дейді ғой. Бізде ертең біреумен кездесу болатын еді. Ол адам келмейтін болды, соң орнына келіп қатысып кетесің бе деп. Анда бұл мазақ па, былай неткен кезінде. Осындай нәрселер көп болады. Оны шақырады да сізді кездесуге шақырайық деп өтті. Оны екінші қайтып сөйтеді, ат жөніңіз толық айтып жүресіз бе деп. Сосын айтамын, мен, ей, мен шығарым кім екенін білмесең, шығармашын қайдан білесің? Танысып, білісіп барып, сөйтіп айтпайсың ба? Қазір құдайға шүкір, интернетке келсең бәрі самсап тұр ғой. Мен өз парақшамда да тұр, өз активный адаммын. Енді Қостанайдан гөрі негізі басқа өңірлер жақсы тайтын сияқты. Қыстаулар жақсы білесің. Иә. Өз-өзіңіз жарнамаламайсыз. Жарнамалау онда жарнама жүріп жатыр деп ойлаймын, өйткені республикалық газеттерге шығып жатыр. Өзі хабармен 24-ке кезек-кезек шығып тұрдым 6 жыл қатарынан. Қазақстанда бұрын Дәуренбектің орнына жағдай жаз кезінде 30-ке шығатынмын. Фейсбуктан түспеймін күнісі 24 сағат. Бұдан күн кезінде енді бір адамда өзімен жарнама жасап жатырмын деп ойлаймын, жұмысым істеп жатырмын. Енді оны білмесе біздің енді жақында бір сол туралы сатира жазған бір ертеректе. Қостанай жаңағындай халқы басқаша. Енді өзімді қалай мен ойбай кереметтің айтпайсың ғой. Жүлде алып жатсың ба деп саласың, білет, телеарнадан көрсетіліп жатыр, газеттерге шығып жатыр. Бірақ қайнап күн кезінде иә, ондай оқушылар білетін, екінің бірі білетіндей танымалмын деп айтпас едім. Атақ жөнінен келген кезінде негізі ойлауы мүмкін бұны бүкіл біледі деп. Сондай жағдай енді. Біздің өңірде жалпы мектепте болсын кездесулер тек қана сізбен емес, көп ақындармен кездесу бола бермейді негізі байқаймын. Басқа облыстарда енді әлеуметтік желіден көріп жатамыз. Енді барған кезінде білмей жатады да, бір кейде студенттер кездесу ұйымдастырады да, жаңағы сол кезінде барғанда бұл жаңағы Тотыдайының авторы деп қана қабылдайды да. Ал мен Тотыдайының күні ол өлеңнің ішінде, кітабының ішінде бар ма жоқ қой білмеймін. Бір соншалықты бағалайтын өлеңім емес та, негізі одан да жақсы өлеңдерім бар. Кітаптарыңыздың ішінде мен кездестірген жоқпын. Мүмкін жоқ болса жоқ шығар. Оны енді ішіне кіргіз жаңағы әнші орындағаннан кейін. Сол бәрі сол эстрада мен кім танымал бізде қоғамның бетінде. Сондай заман болды ғой. Кім көп көрінсе эфирден сол мықты деп ойлайды, кім танымал болса сол мықты деп ойлайды, а ол не ұсынып жатыр, несімен мықты деген сияқты біз талғамайды. Біз тіпті ол жай мынау даңғаза эстрадан былай қойғанның өзінде бестселлер деген ұғым бар ғой, танымал туындылар иә мысалы, сонымен классиканы екеуін шатастыратындай деңгейге жетті. Өйткені ананың аты өшіп тұр, қазір керемет болып тұр. Ол енді 10 жылдан кейін оқылмайды. Классик ол мәңгілік ескірмейді, тұра берді. Бірақ сол екеуін шатастырады да, кітап сөресіне барса анау бестселлерді алу мүмкін, өйткені оның аты жер жарып тұр. Бізде сол сияқты жаңағы кімнің атағы ойбай соны керемет деп ойлайтын сондай дүниеге тап келдік. Олжас Сүлейменов айтады ғой, бұрын мықты шығармалар кітап болып шығады дейді, ортан қолдар журналға шығатын дейді, сосын нашарлары қабырға газетіне шығатын дейді, қазір соның бәрі әлеуметтік желіге шығады дейді да. Сондықтан ол жерде асық пен жасықты айыру сараптау керек, қиын болып кетті да. Арнайы уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Өзіңіздің ақ тілегіңіз. Енді бейбіт күннің бағасын білейік. Біз күліп ойнап жүрміз ғой, әйтпесе әлемде маңайымызда қандай жағдай болып жатқанымызды білеміз. Сондықтан анау Әбіш Кекілбаев айтқан сөз бар, бағаламағанға бақ тұрақтамайды, қуана білмегенге құт қонбайды деп. Жақсымызға қуана білейік, барымызды бағалай білейік, даңғазадан аулақ болайық, аман болайық. Көк аспанымызды, көк туымыз желбіреген аспанымызды бұлт баспасын. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Құрметті көрермен, Шаңырақ ұлттық өнер орталығы өзінің хабарын аяқтайды. Аман сау болыңыздар. Бізде бүгін қонақта болған ақын Абылай Баудат.